Сәлеметсіздер ме оқушылар? Қазақ тілі сабағына қош келдіңіздер. Қазіргі таңда біздің өтіп жатқан бөлім тақырыбы әлемді өзгерткен өнертабыстары деп аталады. Оқу мақсаты жоспар түрлерін құру, оның ішінде қарапайым, күрделі, тезистік, тірексіз сызба түріндегі жоспар. Балалар, сіздердің алдарыңызда мынандай бір сурет беріліп отыр. Осы суретте не бейнеленген және өз ойларыңызды 5-6 сөйлеммен ауызша білдірулеріңіз сұралады. Балалар, бүгінгі сабақтың тақырыбы су асты құралдарын жасаудағы ғылым жетістігі деп аталады. Жаңа сабағымызды бастамас бұрын сіздерге төменде сөздер беріліп отыр. Яғни, менің пікірім әдісі бойынша осы берілген сөздерге 3 пікір жазыңыздар. Сүңгуір қайық, ғылыми зерттеу жұмыстары, перископ, америкалық ғалым Роберт Фултон, ядролық қозғалтқыш, Марианна шұңғымасы. Оқушылар, оқулықтың 84-85 бетіндегі оқылым мәтінімен таныс болайық. Су астында стратегиялық әрекет жасайтын арнайы кеме сүңгуір қайық деп аталады. Сүңгуір қайық теңізде, өзен-көлде ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізуде жиі қолданылады. Аквалангистер жете алмайтын мұхиттың өте терең жерлеріндегі жұмыстарға сүңгуір қайықтың тигізетін пайдасы өте зор. Қазіргі сүңгуір қайықтарда судың бетін бақылау үшін перископ қолданылады. Сүңгуір қайықта тыныс алу үшін қажет арнайы берік камералар болады. Арнайы камералар су астына кетер кезде ауамен, сумен толтырылып отырылады екен. Америкалық ғалым Роберт Фултон сүңгуір қайықты ойлап тауып, 1800 жылдары ең атақты адамға айналды. Осыдан 30-40 жыл бұрын сүңгуір қайықтың көбі қайта жабдықталу үшін су бетіне шығып тұруға мәжбүр болатын. Ал қазіргі сүңгуір қайықтар ядролық қозғалтқышпен жабдықталған. Олар су астында бірнеше ай бойы жүре алады. 1960 жылы екі ғалым мінген Триеста деп аталатын сүңгуір қайығы Тынық мұхитындағы Мариана шұңғымасындағы 10.912 метр тереңдікке түскен. Мариана шұңғымасы жердегі ең терең нүкте. Балалар, сіздер оқып отырған бұл мәліметтер ұлы өнертабыстар кітабынан алынған. Енді сіздерге мынандай тапсырма беріледі. Оқылым мәтіні бойынша менталды картаны толтырыңыздар. Яғни мәтінге тақырып қоясыздар, мәтіннің мазмұнын жазасыздар, мәтіннің тілін анықтайсыздар, көздеген аудиториясы, мақсаты, стилін жазып толтырасыздар. Келесі тапсырма. Тағы да оқылым мәтіні бойынша қарапайым жоспар құрыңыздар. Яғни кіріспе, негізгі бөлім және қорытынды бөлім. Бұл тапсырманы орындауға 3-5 минут жеткілікті деп ойлаймын. Енді тапсырманы орындап болсақ, жауабымызды салыстырып көрелік. Кіріспе, сүңгуір қайық дегеніміз не? Негізгі бөлім, сүңгуір қайықтар бақылау жұмыстарын қалай жүргізеді? Қорытынды, сүңгуір қайықпен ашылған жаңалықтар жайында.